Шымкент қалалық мәслихатының кезекті отырысында шаһар бюджеті нақтыланды. Бөлінген қаржы көлемі былтырғымен салыстырғанда 20 миллиард теңгеге артып, 480 миллиардты құрады. Сонымен қазына теңгесі жоспар бойынша қайда жұмсалады? Тұран шағын аудандағы 896 пәтерлі 15 үйдің құрылысына 1 миллиард 255 миллион теңге, ал әкімшілік іскерлік орталығындағы тұрғын үй құрылысына 3 миллиард, шаһардағы 4 ауданға спорт алаңшаларын орнатуға 3,7 миллиард теңге бөлініп отыр. Мың балаға мәдениде, мәдени бағытта мемлекет қаражатынан, жергілікті бюджеттен бәрі қатысады. 4096 бала спорт бағытында, жалпы осы бүгінгі сессияда 411 миллион теңгені сіздер бөліп отырсыздар. Бұл үлкен тағы да бір жұмыс. Айта кетсек, біздің қаламыз өте жас екен. Статистика бойынша қаламыздың орта жас 28 жас екен. Өте жас қала екеніміз, сол үшін жастарға қазір көңіл бөлу керек. Біз болашағымыз, оларды қазір дұрыстап, бағытқа жасап, тәрбиелеп, жан-жақты тәрбиелеу керек. Біз тек қана біліммен емес, мәдениетте, спортта, басқа да тиісті бағыттарға дайындау керекпіз. Депутаттардың ұсынысымен 7 миллиард 693 миллион теңге әлеуметтік мәселелерді шешуге бағытталды. Бұл қаржы Ақтас, Ақжар, Арғымақ елді мекендерін газбен қамтуға, Нұртас шағынауданына ауызсу жүйесін жүргізуге, Самал 1-2 шағынаудандарын кәріз жүйесіне сонымен қатар Бадам өзенінің жағалауын абаттандыруға және өзге де жұмыстарға жұмсалмақ. Азық-түлік тауарларының тұрақтандыру қорын қалыптастыруға 502 миллион. Қаламызда алғашқы рет балалар ауруханасына нейрохирургиялық орталық ашуға 394 миллион теңге. Мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек төлеуге 2 миллиард 187 миллион теңге. Мүмкіндігі шектеулі жандарды әлеуметтік қолдауға 329,9 миллион теңге. Әлеуметтік көмек ретінде тұрғын үй сертификаттарын беруге 200 миллион теңге. Кәсіпкерлердің несиелерін кепілдендіруге 1 миллиард теңге. Қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының есебі тұрақты комиссияларда бұған дейін жіті талқыланған. Сондықтан депутаттар басқарма басшысының есебін бір ауыздан қабылдады. Социальный маршруттар 21 маршрут бар. Біз қазір қостық, бұрын 36 еді, қазір 57 болды. Оның ішінде проблематичный 34. Жаңа Бексиербіз деген бар, Санжарма отырыс бар, 65 бізде әлеуметшілер, сосын 60 бар. Осының бәрі бізде социальный маршрут. Егер олар 1-шілден бастап, егер олар өз несін істей алмаса, біз онда олардың бәрін уже не аламыз. Письменно уведомлениемен мы уже келісімшарт бұзамыз. Күн тәртібінде қаралған тағы бір мәселе 7-ші шақырылымдағы 7-ші сессияға депутат Төрайым Султанова төрайымдық ететін болды. Сессия соңында сөз алған қала әкімі жиналғандарды алда келе жатқан қала күнімен құттықтап мерекені тойлауға шақырды. Мереке қарсаңында сіздер қалаға айрықша еңбек сіңірген 20 азаматқа Шымкент қаласының құрметті азаматы атағын беру туралы ұсыныстарды бекіттіңіздер. Сондықтан сіздерді ағымдағы жыл 18 маусым күні сағат 11:00-де Түркістан сарайында өткізілетін мерейтойымызға шақырамыз. Шынар Оразова, Амантай Әуелбеков, Нұргенде Сәдуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.